Ана теңіздің ортасында яхта өзінен өзі тұрып қалған ғой. Мәссаған деген, мен қарайыншы, че то қызық болып тұр маған деген. Так деген, че то бұл не істеп тұр, түсінсем бұйырмасын деген. А, опа, но че то соған қарай барып қайтамын ау деймін, достар. Так деген, олай болса деген, соған қарай жүзіп барсам деген, бара алады екен ба, бара алмайды екен ба? Маған сол қызық болып тұр бар ғой. Е, осы баяғыда деген осы теңіздің арт жағында деген құпия арал бар деп естіп жүрмін. Сол рас па екен, өтірік пе екен, соны бір тексеріп қайту керек еді деген. Негізі ана яхта кәдімгідей бар емес пе, әдемі тұр бар ғой. Соған қарай барып, сол яхтаны алып кетіп деген, осы теңізден әрі қарай асып, бір арал тауып алып деген, сол жақта выживать етіп, ары бері деген выживать етпейміз ба деген, достар. Иә, мен деген бір тағы да телескоппен бір қарап жіберейін деген. Мына жақтағы жүзіп барып, кейін ары қарай, короче, кетіп қалсам ба деп тұрмын. Бұл Лос Анджелес қаласынан бар ғой, бір құпия арал тауып алып, сол жаққа қарай кетсем ба деп жатырмын. Ал кеттік. Ал деген, воу, бух, мәссаған деген, басымен сүңгіп жібергенсің ғой. Мә деген, достар, қараңдар, мынау теңіздің іші деген осындай болады екен. Мәссаған, бірінші рет көріп тұрмын мен де деген, бар емес па деген. Ал жоғары қарай көтеріліп шығып көрейік, достар, біздер деген. Опа, опа, Франклин мықты жүзіп қояды екен, достар. Мен деген яхтаға жақындап қалдым, достар. Давайте сендер сол уақытты пайдаланып, тез тез астындағы подписаться деген кнопканы басып, лайкты басып, содан кейін комментарийға «Франклин качок» деп жазып кетеміз барлығымыз бірге деген. Давайте, достар, тіркелеміз арнаға деген, 25 мың оқырманға жеткізіп тастайық деген, достар. Давайте. Опа, мінекей, мен деген яхтаға келдім. Давайте сендер тіркелді деген ойдамын. Мынаның мінетін жағы қаяқта деген? Опа, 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 мына яхтада ешкімді көріп тұрған жоқпын, базар жоқ деген. Мәссаған деген. Ал енді осы яхтамен деген құпия аралға қарай аттанайық деген. Біздер деген құпия аралды деген зерттеп тауып, сол жаққа қарай барып выживать ететін боламыз, достар. Ал кеттік. Ал деген, достар, до конца кете берсек, не болады екен? Маған сол қызық болып тұр. Қараңдар, біздің қала деген вообще артта қарай қалып кетті. Мәссаған, мына өте қатты секіріп жатыр деген. Давайте міндетті түрде арнаға тіркелеміз, достар. Біздер деген қазір құпия аралды зерттеп, іздеп табатын боламыз. Содан кейін, достар, видеоның соңына дейін көріңдер деген, видео өте қызықты болатын болады. Давайте смело тіркелеміз, лайк. Опа, мынау, достар, менің жүріп келе жатқаныма біраз болды деген. Қараңдар, қала деген вообще көрінбей кетті бар ғой, шынымды айтсам. Мәссаған деген, әлі деген біраз жүретін сияқтымыз ғой. Осылай қарай кете берейікші, не болатынын қазір көретін боламыз деген. Мүмкін, бір жерге барып қалатын шығармыз, мүмкін деген Қазақстанға ма, бір жаққа кетіп қалатын шығармыз, достар деген, құпия аралды тауып алып деген. Мәссаған, мына жақта деген мен бір кеме көріп тұрмын ғой. Так деген, осы жаққа қарай тоқтап, бұл кемеде не бар екенін көреміз бе деген. Че то түтін шығып тұр. Мына жақта деген адамдар бар болуы мүмкін сияқты ғой, достар. Так, опа, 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 үй, абайла деген. Мәссаған, құлап түстім ғой мен деген теңізге деген. Жарайды, олай болса деген, мынау кеме деген баяғыдан бері тұрған сияқты ғой мына жерде. Иә, барып мініп көрейік деген, бұл жерде не болып жатқан, бұл қандай кеме екен жалпы деген. Опа, мінекей, достар, міндік. Менің кемемнен үлкендеу екен мынау деген, өте керемет кеме екен. Енді тастанды кеме сияқты ғой, бір қарақшылардың ба, бір нәрсенің кемесі сияқты деген. Так, түсінсем бұйырмасын. Так, ешкім жоқ па деген бұл жерде? Че то деген ешкімді көріп тұрған жоқпын. Мәссаған деген, мынау борттың ішінде де ешкім көрінбейді ғой, достар. Мәссаған, сонда деген бұл өзінен өзі қалқып жүрген кеме ма осы теңіздің арасында? Ей, да ну гүлбану деген. Мәссаған, е, бауырым, е мое деген, адамды қорқытпашы олай деген. Не істеп тұрсың бұл жерде жалпы, бір өзің жайша жүрсің ба деген? Е, че то мынау деген адамға ұқсамайды ғой, достар, қараңдаршы жалпы деген. Мәссаған, үсті деген қан қан болып жатыр. Мә деген, бауырым, саған не болып кеткен деген? Түрің деген біртүрлі ғой сенің деген. А, түсінсем бұйырмасын. Е, бауырым, мен деген осыдан 15 жыл бұрын құпия аралды іздеп аттанған болатынмын деген. Осы яхтам бар еді, осы яхтамды алып, короче, барған болатынмын. Содан кейін деген батыс жаққа қарай кетіп бара жатқан кезде құпия аралды таудым. Оның ішінде деген брейнрот деген өте қорқынышты бір персонаждар бар екен. Мағыналары деген өте жаман, оны, достар, айтып жүрмеңдер. Туң туң сахур деген. Содан кейін, достар, айтсам кешіріңдер, тралло тралля дегенді вообще айтпаңдар. Олар деген өте жаман персонаждар, олардың мағынасы деген өте қорқынышты. Мені осындай жағдайға түсіріп тастағанда солар. Короче айтқан кезде, бауырым деген, сен ол жаққа қарай бармай ақ қойған дұрыс болады. Елің барда есің тап, бауырым. Короче айтқан кезде, ол жаққа қарай барма деген. Мен де қайта алмай жүрмін осы үйге деген. Мәссаған, бауырым, шын айтасың ба деген? Ол жақта шынымен де құпия арал бар ма? Ол жақта деген злом брейнроттар жүре ма сонда деген, ана туң туң сахур дегендер? Е мое, онда мен деген қорқып тұрмын, иә, достар. Е мое деген, давайте деген смело лайк басыңдар деген, достар. Анау туң туң сахур дегендерді айтпаңдар, оларға вообще жоламаңдар, достар. Өте жаман персонаждар деген. Короче айтқан кезде, олардың мағынасы деген, короче, достар, өте бір қорқынышты мағына береді екен. Оларды вообще айтпаңдар деген, ол деген біздің дінімізге жат, короче айтқан кезде. Иә, дұрыс па, бауырым деген? Иә, бауырым, дұрыс айтасың деген. Жарайды, олай болса деген, мен деген оларды барып бір сазайларын тарттырып келейін, бауырым. Сен деген, сені қорлық көрсетіп жіберіпті. Олай болса деген, мен соларға қарай барайын да, соларды деген айырып тастайын деген, өлтіріп кетейін ба, үшін бір бәле істеп кетейін. Содан кейін деген олардың вообще атын айтпайтын боласыңдар сендер, достар деген. Ал кеттік. Ал олай болса, бауырым, қазір құпия аралға қарай аттанатын боламыз деген. Сен жақсылап ұстап ал деген, құлап кетпесең болды деген. Ал қараңдар, достар, менің яхтам мына жаққа қарай кетіп қалыпты деген. Енді қазір енді осымен прямой жүре берсек, біз деген, короче, құпия аралға аттанатын боламыз. Так что смело лайк басып, арнаға тіркеліңдер. Қазір деген біз анау брейнроттардың сазайын тарттыратын боламыз, достар. Кеттік. Ал олай болса деген. Ал мінекей, достар, біздер деген құпия аралға деген келіп те қалдық. Почти айтқан кезде, мына жаққа қарай кемемізді осылай қойып қоя салайық. Все, болды деген. Қазір енді мен осы құпия аралдан деген анау брейнрот деген құбыжықтарды, мақұлықтарды тауып алып, сазайын тарттыратын боламын деген. Олар екінші біздің адамдарға өйтіп тиіспейтін болады деген, достар, иә. Деген давайте смело лайк басып, арнаға тіркеліңдер. Қазір деген біз осы жерлерден сол анау Туң Туң Сахур, акула макула, крокодило дегендердің барлығын, достар, біздер деген іздейтін боламыз. Содан кейін деген олар не үшін ондай мағына білдіретінін де айта кететін боламын деген, достар. Сондықтан видеоның соңына дейін көріңдер деген, яғни әрқайсысы персонаждың мағынасын толық айтып беретін боламыз, достар, сендерге деген. Ал келдік. Ал аралға деген, құпия арал деген осындай екен, мәссаған деген. Так, енді деген брейнроттарды кездесіп қалатын шығармыз. Мәссаған, мынау кімдер деген, түсінсем бұйырмасын. Ё-моё деген, достар, ема, мына жақта деген мен білмейтін персонаждар жүр ғой. Еба деген, мәссаған, өте қорқынышты, достар, мыналардың түрлері деген. Қазір біз былай қарай жүріп көрейік деген. Ема, достар, қараңдар, мына жақта деген қаншауы жүр, ё-моё деген. Мынаның бәрі сонда деген сол персонаждар ма? Қорқынышты. Ойбай, арасына деген түсіп кеттім, достар. Ой, қаш, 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 қаш деген. Ема, кетіңдер, е, кетіңдер. Ё-моё деген, достар, көрдіңдер ма деген? Так, қазір мен деген былай қарай ұшып көрейін, достар, қараңдар. Ё-моё деген, мына жақта деген біразы жүр ғой, иә, достар, е, қараңдар. Мәссаған, достар, қараңдар, мына жақта деген қаншауы жүр. Ё-моё, қазір деген мен деген, мәссаған, достар, е, мыналарға не болған, е? Ё-моё деген, е, да ну, Гүлбану деген, да ну, достар, мыналар деген секіріп жүр ғой, е, мен ұстап алайын деп жүр ма? Мынаның бәрі қуалап, достар, түсінсем бұйырмасын деген. Қараңдар, бір бәле капучино дегендер жүр, достар, қараңдар. Ё-моё, айтуға да қорқамын деген бар ғой. Бұлар деген өте қорқынышты персонаждар. Қараңдар, қуалап келе жатыр. Ё-моё, ойбай, мына жақтан біреулер шығып келді, достар. Мәссаған, мәссаған, достар, қараңдар. Ё-моё деген, мәссаған, бұлар секіреді ғой еще деген. Қараңдар, ё-моё деген, өте алысқа секіреді екен, достар, бұлар деген. Мәссаған деген, ема, е, қойыңдар, жігіттер. Қараңдар, достар, көрдіңдер ма? Бұлар өте қорқынышты персонаждар. Егер осы жерге сендер келетін болсаңдар, сені осылай қуалап жеп қоятын болады. Қараңдар, достар, немене бәле мыналар деген, түсінсем бұйырмасын. Ё-моё, мынау не деген? Короче, достар, бұлар деген өте қорқынышты осындай персонаждар. Бұларды деген атын атаудың қажеті жоқ. В общем, мен де айтпай ақ қоя салатын боламын деген, достар. Осындай видео болды, короче деген. Келесі кездескенше сау болыңдар, міндетті түрде арнаға тіркеліңдер. Көрдіңдер ма, достар? Мынаған егер мен қазір жақындайтын болсам, мінекей, осылай өлтіріп тастайтын болады, достар. Мінекей, көргендеріңдей, достар, мыналар менің артымнан қуалап келе жатыр. Қараңдар, ё-моё, мына жақта кімдерді танисыңдар? Мына акуланы танисыңдар ма, достар? Егер танысаңдар, смело лайк басып кетіңдер деген. Короче, все, олай болса, келесі кездескенше сау болыңдар, достар.